Қытай жағалауына таңертең Джонгдари дауылы соққы берді. Шанхайда тайфунға орай 130 мыңнан астам адам эвакуацияланған. Табиғи апаттан келген шығын туралы мәлімет жоқ. Дегенмен Шанхайдың екі әуежайында 151 ұшақ рейсі доғарылып, қаладағы 122 саябақ келушілер үшін жабылды. Ауа райын бақылаушылардың болжамынша, дауыл күші Янзы өзеніне ойыса бастаған кезде бәсеңдеуі мүмкін. Джонгдари биыл соққы берген 12-ші тайфун болып отыр.